Қазақстанда жұмыс істеп жатқан шетелдік инвесторлардың құқын қорғау қазір өте өзекті. Өйткені инвесторларды сот дауларына тарту көбейген. Ел президенті инвестициялық ахуалды жақсарту және инвесторлардың заңды құқын қорғау жүйесін жетілдіру мемлекетіміздің стратегиялық міндеті екенін атап өткен болатын. Былтыр елге тартылған тікелей шетелдік инвестициялардың жалпы көлемі 28 миллиард доллар болды. Бұл 2021 жылғыдан 17,7%-ға артық. Бір айта кетерлігі, шетелдік инвестицияның 60%-дан астамы қазірдің өзінде экономиканың шикізаттық емес секторына тиесілі. Осы тұста мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев биыл сәуір айынан бастап маңызды инвестициялық жобаларды прокуратура сүйемелдейтінін айтқан еді. Армысыздар, эфирде заң бойынша бағдарламасы. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша прокуратура маңызды инвестициялық жобаларды сүйемелдеуді жүргізеді. Қазір бұл прокуратура органдарының қадағалау қызметінің басым бағыттарының бірі. Инвесторлардың сигналдарына жедел ден қою мақсатында өңірлерде бизнес пен инвесторлардың құқын қорғайтын мобильдік топ ұйымдастырылды. Онда құқықтық кеңес алуға немесе инвестициялық жобаны іске асыру мәселелеріне байланысты жүгінуге болады. Инвесторлардың құқын кешенді қорғау үшін прокурорлардың маңызды инвестициялық жобаларды сүйемелдеу жөніндегі фронт офисі құрылды. Оның құрамына жергілікті атқарушы құқық қорғау органдарының атамекен және ұлттық компания өкілдері кіреді. Елімізге инвестиция салатын елдер қатарында Нидерланд, АҚШ, Швейцария, Қытай, Оңтүстік Корея секілді экономикасы дамыған алпауыт мемлекеттер де бар. Бүгінде шетелдік инвесторларды тарту мақсатында ауқымды іс-шаралар қолға алынған. Соңғы 5 жыл ішінде Қазақстанға жыл сайын 20 миллиард доллардан астам инвестиция тартылған. Жаханды жайлаған пандемияға байланысты 2020 жылы тікелей шетелдік инвестиция көлемі азайғанымен 2021 жылы қайта қалпына келіп 23,7 миллиард долларды құраған. Ал өткен жылы тартылған инвестиция көлемі 28 миллиард долларға жеткен. Жалпы айтқанда біздегі шикізат қорының молдығы, инвестициялық климаттың қолайлылығы, саяси жүйенің тұрақтылығы мен географиялық тұрғыдан тиімді орналасуы шетелдік инвестицияға кеңінен жол ашып отыр. Соңғы 30 жылда Қазақстанға әлемнің 120 астам елінен 370 миллиард доллардан астам шетелдік инвестиция тартылған. Сарапшылар инвестицияның тиімділігін мультипликативтік әсермен бағалау керектігін айтып отыр. Себебі ең әуелі инвесторлар арқылы жаңа жұмыс орындары ашылады. Бұл жұмыссыздық деңгейін төмендетіп, әлеуметтік шиеленісті азайтады деп отыр. Сондай-ақ жеке табыс салығы салынады, яғни бюджетке жаңа салық аударымдары түседі. Оған қоса инвесторлар ақшалай инвестициялардан бөлек жаңа технологияларды, әсіресе ірі компанияларды әкеледі. Мемлекет басшысы бұған дейін бізде кәсіпкерлерге қысым көрсету әлі азаймай тұрғанын айтқан. Тіпті нарықтық ел бола тұра бағаны шектеу, реттеу секілді кеңестік кезеңнен қалған тәсілдер сақталып келеді деді. Бизнестің дамуын тежейтін мұндай директивті әдістен бас тарту қажеттігін ескерткен. Осыған байланысты құқық қорғау органдарына бірқатар тапсырмалар берген болатын. Мәселен, бақылаушы органдар мен соттар заң бұзушылықтың формальды белгілерін анықтаған кезде оның мән-жайын тексеру қағидатын басшылыққа алмайды. Кәсіпорын қызметіндегі кез келген тіпті болмашы қателіктің өзі көбіне қылмыс сияқты қаралады. Нәтижесінде еліміздің экономикасы ұдайы қылмыстық құқықтық қысымға ұшырайды. Инвестиция кез келген мемлекеттің экономикасының өсу драйверлерінің бірі. Инвесторлар мемлекетке неғұрлым көп инвестиция салуға дайын болса, соғұрлым ол ел үшін тиімді. Қазір Қазақстанда инвестициялық салада ауқымды жұмыстар атқарылған байқауға болады. Елімізге инвестиция салатын елдер қатары дартқан. Әсіресе шетелдік инвесторлардың Қазақстанда жұмыс істеуіне қолайлы инвестициялық климат қалыптасты. Мемлекет басшысы сәуір айынан бастап маңызды инвестициялық жобаларды прокуратура органдары сүйемелдеу тиістігін айтқан еді. Бұл бағыттағы жұмыс бірден басталып кетті. Биыл ұлттық палатада отандық және шетелдік инвесторлардың құқын қорғау жөнінде жеке бағыт пайда болды. Осылайша бас прокуратураға ел экономикасы үшін әрбір жобаны сүйемелдеп қана қоймай, инвесторларға құқықтық көмек көрсету міндеті жүктеліп отыр. Қазір бас прокуратурадан бөлек сыртқы істер министрлігі мен жергілікті атқарушы органдар бірлесіп бұл бағытта үлкен жұмыс жүргізуде. Президентіміздің стратегиялық курсы еліміздің экономикасын инвестиция тарту арқылы дамытуға бағытталған. Осыған байланысты ағымдағы жылдың сәуір айында Қасым-Жомарт Кемелұлы бас прокуратура алдында басымды инвест жобаларды сүйемелдеу туралы
нақты тапсырмаларды қойды. Себебі инвестордың құқына нұқсан келтіру мемлекет имиджіне тікелей кері әсерін тигізетіні сөзсіз. Қазақстандағы әрбір инвестордың қарапайым кәсіпкер ретінен тіркелуінен бастап, инвест жобаның жүзеге асырылуына дейінгі құқықтары прокуратураның ерекше бақылауында. Небәрі 6 ай ішінде ауқымды жұмыс атқарылды. Облыстық прокуратуралардың аумақтарында фронт-офистер ашылды. Әрбір басымды инвест жоба бойынша прокурорлар белгіленді. Олар үшін уәкілетті органдар мен инвесторлардың өзара әрекеттесу тәртібін бекіту мақсатында бас прокуратура мен сыртқы істер министрлігі арасында арнайы келісім жасалды. Прокурорлар жалпы инвесторлардың проблемаларын зерделеп, қажет болған жағдайда шара қолданады. Яғни қадағалау актілерін енгізіп, мысалы айтатын болсақ, тәртіптік немесе қажет болған жағдайда әкімшілік қылмыстық жауапкершілікке тартады. Мысалы айтатын болсақ, Алматы Петропавл қалаларында үш инвестор жергілікті атқарушы органынан ұзақ уақыт бойы архитектуралық жобалау тапсырмасына аламай жүрген. Ал облыстық прокуратураның араласуынан кейін аталған құжаттар табысталып, қазіргі таңда құрылыс жұмыстары басталды. Инвесторлардың құқына назар аударылғаны дұрысақ, себебі ел экономикасының дамуында айналып келгенде инвестициялық компаниялардың үлесі бар. Бұған дейін президент 7 жыл ішінде Қазақстанға ірі көлемде инвестиция тартуды отандық компанияларға тапсырған. Бұл бағытта қазір жүйелі жұмыс атқарылып жатыр. Қасым Жомарт Тоқаев 7 жыл ішінде Қазақстанға кемінде 150 миллиард ақш доллар көлемінде инвестицияларды тартуды тапсырды. Компанияға инвестициялар тарту жөнінде ұлттық оператордың кең өкілеттіктері берілген және компанияның жұмыс тетігі инвесторларға үш деңгейде жәрдем көрсетуге мүмкіндік береді. Сыртқы жағынан шетелдік өкілдер арқылы, орталық жағынан компанияның Астана қаласындағы орталық кеңсесі арқылы және өңірлерде әкімдердің штаттан тыс кеңесшілері болып табылатын өңірлік өкілдер арқылы. Ірі инвесторлар бір бағытқа қаражат салуға дейін тәуекелдерін алдын ала бағалайды, барынша консультация алады, ал қолдау мен кеңес қызметтері инвесторлардың тәуекелдерін азайтып, даулы мәселелердің көлемін айтарлықтай бәсеңдетеді. Сондықтан инвесторларды көбірек тартып, оларға жұмыс істеу үшін қолайлы жағдай жасау назардан тыс қалмайды. Мұндай қызметтер кез келген инвест компаниямен сапалы әріптестік қарым-қатынасты қалыптастыру үшін құрылатын анық. Біздің қызметімізде сервистік қолдау бағыты негізгі болып табылады және келесіні қамтиды. Біріншіден ол инвестициялық ахуалды жақсарту жөніндегі жүйелі жұмыс. Екіншіден қашықтан және тікелей консультациялық қолдау көрсету. Бұл дегеніміз 24/7 режимінде үш тілде консультация беретін кол орталығы. Үшіншіден инвестициялау процесінде туындайтын мәселелер жедел шешілуі. Визалық қолдау болсын, инвестициялық келісім шарт жасасу болсын. Жоғары сот пен бас прокуратураны қосалғанда өзара әрекет жасау кезіндегі жәрдемдесу. Қазір Қазақстанда жұмыс істеп жатқан шетелдік инвесторлардың құқығын қорғау да өзекті болып отыр. Өйткені оларды сот дауларына тарту фактілері жиілеген. Ұлттық кәсіпкерлік палата департаментінің басқарушы директоры Азамат Құсайынов осылай дейді. Жабылу алдында тұрған шетелдік кәсіпорын болуы мүмкін, ал оны болдырмайтындай әрекеттер жасалып жатыр. Жалпы біздің бюджетке миллиардтаған қаражат осы шетелдік инвесторлар арқылы түседі. Көптеген қазақстандықтар да жұмыспен қамтылып жатады. Сондықтан олардың елде жұмыс істеуіне барлық тарап мүдделі. Жалпы бас прокуратураның мәліметіне сүйенсек, бүгінгі күні елде 30-ға жуық инвестордың құқығы қорғалды. Мемлекет басшысының тапсырмасы мен маңызды инвестициялық жобалардың іске асуына бақылау жүйелі жүргізіліп жатыр. Қазір прокуратура органдары 984 жобаны зерделеу үстінде. Ұлттық экономика министрлігінің мәліметіне сүйенсек, биыл негізгі капиталға 18,3 триллион теңге инвестиция салынады. Бұл көрсеткіш былтырғыдан 22%-ға артық болмақ. Айта кетерлігі, ірі кәсіпорындар әрдайым жаңашыл болып келеді, өйткені олар әлемнің түкпір-түкпірінен үздік тәжірибені жинақтап енгізеді. Әрі инвесторлардан келетін пайда да шаш-етектен, мемлекетке салықтық түсім де көбейеді. Бүгінгі осы. Еліміз қуатты, заңымыз тұрақты болсын. Келесі жүздескенше.